Сәлем, Ая. Әли, қарашы, жаңбыр қатты жауып жатыр, иә? Ата, қараңызшы, далада әр жерге су жиналып жатыр. Біз ойнайтын жерлердің бәрін су басып кетпес пе екен? Енді қашан ойнаймыз? Не деген көп су? Иә. Уайымдама, Әлижан, су баспайды. Жаңбыр көп ұзамай басылып та қалар. Әне, көрдіңдер ме? Бұлт жайлап сейіліп келеді. Шынымен де. Солай ма? Иә, ал жаңбыр қазір қояды, балам. Ал мына жиналған сулар ше? Бұл жаңбыр нөсерлетіп ұзақ жауғанда жиналатын шалшық сулар ғой. Шалшық су? Шалшық су ұзақ жатпайды, жерге сіңіп, кеуіп кетеді. Онда жақсы болды ғой. Қараңыздар, қараңыздар, кемпір қосақ, ата, қараңызшы. Алақай, кемпір қосақ. Иә. Ая, маған қара. Әли, не істеп жүрсің? Керемет күшті екен. Кел, сен де кеш. Кел. Келсеңші деймін. Қойшы, Әли, киімім бүлінеді. Оп, оп, ештеңе етпейді, Ая. Кел, қорықпа. Бармаймын. Бармаймын дедім ғой. Әли, сен қайда кеттің? Қалма, жүгір, тезірек. Жарайсың, Әли. Ақтөс. Әли, Әли, үйге қайтсаңшы. Қалма, қалма. Ту, Әли, үстің бүлінді ғой. Сәлем, Ая. Сәлем, Бибі. Бибі, Ау. Әлидің не істеп жүргенін көріп тұрсың ғой. Иә. Мені мүлдем тыңдамай қойды. Бибі, сен айтшы, қойсын деп, нағыз кір қожалақ Жарайды. болды. Тіптен тыңдамайды. Әли, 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 тоқташы. Тыңдашы деймін, Әли. Бибі, қарашы, қандай жүйрікпін. Әли, тоқта деймін, өтінем. Әли. Иә, Бибі, айта бер. Тыңдап тұрмын. Әли, сенің ақылың бар ғой. Қарашы, үсті басың әбден лас болды. Оның үстіне су да салқын, денең суықтап, ауырып қалуың мүмкін. Дереу үйге барып киіміңді ауыстыр. Бибі, ештеңе етпейді. Мен салқын судан қорықпаймын. Сәл ойнай тұрайын. Үйге сосын барам. Ақтөс, Ақтөс! Әли, Әли, тоқта. Әли. Көрдің бе, тыңдамайды. Әли? Әлимісің? Құлыным ау, түрің не болып кеткен? Шалшық су ғой. Ештеңе етпейді. Апчу! Сау бол. Кеуіп кетеді. Апчу! Сау бол, балапаным. Суықтап қалғаннан саумысың? Әй, ыстығы басылар емес. Алижан, мынау бүлдірген тосабы қосылған сусын. Іше ғой, ем болады. Іш, ішіп ала ғой. Рахмет, әже. Ем болсын, балапаным, ем болсын. Құлыным ау, осынша су болып суды кешіп ойнауға бола ма екен? Денең әбден суықтапты ғой. Ай. Әже, енді қайталанбайды. Кешіріңізші. Жазылып кетсең болғаны да, айналайын. Қалай, батырым? Жақсы болайын дедің бе? Иә. Қой дегенде қою керек еді. Тыңдамадың. Енді тыңдаймын. Кешірші, Ая. Көрдің бе, ауырып қалдың. Енді тыңдайды. Жақсылап демал, Әлижан. Әлі-ақ сауығып кетесің. Иә. Ұйықтап демал. Ақтөс ауырып қалмады ма екен? Не дейді? Естимісің? Ақтөс. Ақтөс. Шүкір, ыстығы жоқ екен. Қайырлы таң, әже, ата. Қайырлы таң, балапан. Қайырлы таң, құлыным. Қалай, еш жерің ауырмай ма? Жоқ, әже, ауырмайды. Батырым менің. Міне нағыз жігіт, жарайсың. Барып жуынып келе ғой енді. Таңғы ас ішеміз. Жарайды. Бәріңе де қайырлы таң. Қайырлы таң, Әли Атай. жақсы болды ма, әже? Кішкентай ғана күнім менің. Жазылды, жақсы болды. Ая, мен мұндамын. Кел, жуынамыз. Иә, ағатайым менің, қазір барамын. Хоппа. Атасы, Ау. дастарханға келіңдер. Ас ішеміз. Қане. Иә. А, Қазір. Оп. Астарың дәмді болсын. Рахмет, ата, әже, Ас ас дәмді дәмді болсын. болсын. Алыңдар, астан алыңдар. Кітап білім бұлағы. Білім өмір шырағы. Білімдіге нұр жауар. Иә. Дұрыс айтылған ғой. Білімсіз күнің бар ма? Ата, білім, білім дейсіз, ол не? Білім деген білу деген. Иә. Көп білетін білгір адамды білімді адам дейді. Иә. Білім көп оқып ізденудің арқасында келеді. Азаматқа білімді болу жарасады. Қызық екен. Ал білімсіздік жақсы емес. Білімсіз адамды надан, қараңғы адам дейді. Мен білімді болғым келеді. Мен де білімді болам. Әрине, білімді, ақылды боласыңдар. Иә, ата. Мен оған сенемін. Мектепте оқып үлкен білім аласыңдар. Үздік оқушы боласыңдар. Менің оған сенім мол, қарақтарым. Иә. Біз үздік оқитын, жақсы оқушы боламыз. Білімді боламыз десеңші. Ата, Ау. бізге оқу қашан басталады? А? Мектепке қашан барамыз? А? Әли, сен мектепке келесі жылы барасың. Келесі жылы. Ал сен, Ая, ағаңнан бір жыл кейін барасың. Иә. Алақай. Алақай, мектепке барамын. Иә, мен де барамын. Талаптарың жақсы. Мектепке, білімге, өнерге деген құштарлықтарың әрдайым осындай болу керек. Білімсіз күнің жоқ. Ғаламдағы адам өміріндегі бар жұмбақтың кілті білімде. Білім инемен құдық қазғандай дейді халқымыз. Білім оңайлықпен келмейді. Оған қажыр қайрат керек, табандылық керек. Жалпы айтқанда, үлкен еңбекті қажет етеді. Бақыттың кілті білімде. Ата, мен өте, өте жақсы оқитын боламын. Талабыңнан айналайын. Мен де білгір, білімді боламын. Сенемін, сенемін, балапандарым.